Ғаламтор жаулаған 21-ші ғасырда кітапқа деген сұраныс расымен түсіп кетті ме? Жастар кітап оқудан қалды деген негізсіз қалыптасқан түсінік үлкен буын қатарынан жиі естіп жатырмыз. Кітапхана мен кітап сататын дүкендердің қызметкерлері ересектер мен балалардың кітап оқуға деген көзқарастары жағымды түрде өсіп жатқанын айтады. Соның ішінде фэнтези, бестселлер және де психологиялық жанрдағы кітаптар сұранысқа ие екен. Кеш қонақтары жас оқырмандарға кітап оқу арқылы үлкен жетістіктерге жетуге болатыны жайлы өнеге аларлық ақыл кеңестерін берді. Өздері оқыған кітаптары туралы айтып, жастарды кітап оқуға шақырды. Кеш барысында күмбірлеген күй тартылып, әуелеген ән мен әдеби композиция орындалды. Осы кітаптар мәселесі, кітап оқу мәселесі бойынша соңғы уақытта, егер өздеріңіз байқасаңыздар, көптеген жастарымыз кітап оқуды кішкене екінші кезекке қойып жатыр. Бірінші кезек ол әлеуметтік желі болып кетті. Ол түрлі TikTok, Instagram, Facebook, басқа да Telegram деген сияқты уақытысын көбісі осы салаға арнап кетті. Ал кітап ол өте маңызды. Ол кітап еш уақытта да ескірмейді кітап оқу. Себебі кітап оқу ол өзіңді тану, қоршаған ортаны тану. Кітап оқыған адамдар, көп оқыған адамдар, олар сараптау жүйесі жақсы, ойлау жүйесі жақсы, пікір қалыптастыру жүйесі жақсы болады. Сол үшін осы жастарға кітапты оқу, осы маңыздылық туралы бүгін іс-шара өтіп жатыр. Кітап ол өте керемет, ол ақылына ақы сұрамайтын дүние ғой. Сол үшін бәріміз оқуымыз керек. Бүгін бірнеше сұрақтар болды, соның ішінде осы жастардың тарапынан қазір таңда өте көп мынау кітаптар оқылып жатыр. Бірақ солар мынау жедел түрде оқылатын кітаптар, тереңгі ой бермейтін кітаптар бар, оларды біз айтуымыз керек. Жүйелі түрде терең адам өмірін өзгертетін, ой қалыптастыратын кітаптарды оқуымыз керек. Көбінесе қазір жастар детектив немесе басқа да осы психологиялық кітаптарды өте көп оқиды. Мен ойымша ол да дұрыс әрине, алайда өзіміздің мынау керемет ақын жазушыларымыз бар. Сәбит Мұқанов, Дулат Исабековтің кітаптары өте керемет кітаптар ғой. Вот осыларды оқыған адам олардың жан дүниесін бәрі өзгереді. Таңда мал деп аталатын кітаптар бар. Махаббат қызық мол жылдар деген ол енді теңдесі жоқ жазылған поэмалар, осылардың бәрін кітаптар, дүниелер осылардың бәрін оқу өте маңызды. Қазіргі уақытта жастарды кітап оқуға баулу аса маңызды. Ол отбасында, мектепте, жоғары оқу орындарында үрдіске айналуда. Әл-Фараби атындағы қалалық ғылыми әмбебап кітапханасында жастардың қызығушылығын арттыру мақсатында түрлі ұйымдар белсенді түрде жұмыс жасауда. Мына Әл-Фараби атындағы кітапхана өте бір керемет, күн тәртібіндегі өте бір керекті тақырып бойынша кездесу өткізіп жатыр. Бізді арнайы шақырған екен, келдік. Бұл бүгінгі таңдағы проблемалардың бірі кітап оқу деген. Ол жастар арасында кітапты көп оқымайтынын біз білеміз. Өйткені барлығы да осы смартфондарға, жаңағы телефондарға ұйыған кітап оқу мәдениетін қазір түсіне беретін жастар аз болғандықтан осы мәселелерді қазір көтеріліп отыр деп ойлаймыз. Енді бүгінгі жиналып отырған жастарға біз кітаптың өте керемет екендігі, осы кітап арқылы үлкен жетістікке жетуге болатындығы, кітап деген ол адамға бір жол бастағыш құрал екендігі туралы біз баса айтып жатырмыз. Және де бүгінгі жиында жиналған осы студент жастар осыны бір жақсылап түсініп, зейінмен тыңдап, өмір жолдарында пайдаланды ғой деп ойлаймыз. Біз жастарды кітап оқуға шақырамыз. Өйткені әр елдің рухани мәдениеті кітаптан бастау алады. Сондықтан да жастар арасында оқуды сәнге айналдыру үшін кітапты өздерінің таңдауына мүмкіндік береміз дейді кітапхана мамандары. Бұл шараны ұйымдастырудағы басты мақсатымыз қала тұрғындарының, біздің жас оқырмандарымызды кітап оқуға тарту. Кітап оқу арқылы белгілі бір тұлғалық қасиетін дамытып, белгілі бір шыңды бағындырған, биікке қол жеткізген белгілі адамдарды шақырып, осы жастарымызға үлгі-өнеге етеміз. Бүгінгі жобамыздың қонағы біздің осы Шымкент қалалық мәслихатының депутаты, мемлекеттік қызметте үздіксіз қызмет атқарған елге елеулі тұлға Мұратәлі Оразәліұлы Мырзаменен Шымкент қаласындағы номері 2-ші аурухананың бас дәрігері Бақытжан Жолдасбекұлы. Ол кісілермен біраздан бермен қарай байланысып, сол кісілердің уақытының, мүмкіндігінің бар уақытында шақырып отырмыз. Бүгінгі біздің іс-шарамыздың оқырмандарға, бүгінгі жастарымызға берері мол, өнегесі мол, көрсетер тағылымы мол деп ойлаймыз. Өйткені біздің екі қонағымызда өмір жолындағы жеткен жетістіктеріне кітап оқу арқылы жеткен.
кітап оқу, оқытын ұлт жобасын қалыптастыру бүгінгі қоғамның ең басты тақырыбы. Білесіздер, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзі елдің назарын, қоғамның назарын кітапқа, кітап оқуға, кітапханаға аударып отыр. Сондықтан да біздің бұл жобамыз, бұл дәстүрлі, жүйелі түрде жүзеге асып отырған жоба. Бұған дейін де қаламыздағы белгілі тұлғаларды шақырған болатынбыз. Бұл сол кезекті бір шарамыз, ары қарай да жалғасын таба береді. Осы екі қонағымыз жастарға өзінің қалай тұлға ретінде қалыптасқандығын, қалай жетістікке жеткендігін айтып береді. Айтып беріп қана қоймайды, сол өздерінің әр сөзімен, әр қарым қабілетімен, ісіменен өнеге болады деп ойлаймыз. Гүлназ Асан, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.